парыз мәселесі. Қазір елде өзіміздің қазақтың керемет сөзі бар, туысыңмен ұрысқың келсе, қарыз бер дейді. Қазір сондай заманда өмір сүріп жатырмыз. Алатын қарызды іздеп жүреміз де, беретін қарызды бірақ. Телефонын өшіріп, чорный списокке тығып, қашып жүреміз. Сондай әдет бар бізде. Бірақ қараңызшы апа. Алатыныңды не бұл дүниеде аласың, не ақыретте аласың. Есепсіз қалмайды. Алатыныңызды сіз міндетті түрде аласыз. Қорыққанда беретініңізден қорқыңыз. Жәнің бар кезде беретініңді беріп ал. Өйткені қарызы бар адамға жаназа оқылмайды негізі. Оны біздің молдалар не істейді жаназада? Қарызың бар ма еді? Мына өлген адамның қарызы бар ма еді деп сұрайды. Оны біреу мойнына алады. Өйткенше ешкім мойнына алмаса оған пока жаназа оқылмайды. Бір адам алып, мен мойныма алам деп мойнына алады ғой, содан кейін барып жаназа оқылады. Бірақ ана мойнына алған адам құтылмайынша, анау құтылмайды. Біз сол қорқпайтын қарызымыз бар ғой негізі. Біздің ертең сорымыз болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, қияметте адамдар ертең ақыретте қарызынан құтылмайынша жәннатқа кірмейді дейді. Айтыңызшы, неңмен құтыласың? Мұрат дейді, үйтіп-бүйтіп құтыламыз ғой, дұрыс па? Ақыретте туысқандарының өзі қалтасы жоқ кебінге орап жіберген ғой. Ақыретте неңізбен құтыласың? Не сауабыңды бересің, немесе оның күнәсін арқалайсың. Қарызыңды құтылмайынша жәннатқа кірмейсің. Енді қараңызшы, апа, кімнің қашан қай жерде қалай өлетінін білмейміз ғой, дұрыс па? Әй, жаназаңда мойныма алам дейтін адам болмай қалса қайтеміз? Біздің елде не бір нәрселе болып жатыр ғой. Анау бір кісінің несі шырды ғой. Баласы анау ойынға кіріп кетеді да, 30 миллиондай кіріп кетіп, өз-өзіне қол жұмсайды. Жаназада тұрған кезінде әкесі шығып, ал айтыңдар қарыздарыңды мен мойныма алайын деген кезде, анау айтып, мынау айтып, 30 миллион қарыз бар деген кезінде әкесіне деген, пенсия алатын адамда ол несін қайтып құлады ол, не дейді? Міне табыт қарыз адам ішінде жатыр. Алыңдар да табытты, кетіңдер. Мен қайтадан тауып беремін сендерге пенсия алып отырған адам 30 миллионды. Не кешіріңдер? Немесе міне табыт сендерге. Алыңдар да кетіңдер, өзінен алыңдар қарыз дейді ғой. Осылай ертең жаназаңда қарызыңды құтылатын адам таппай қалсаң қайтесің? Қабір азабынан да құтылмайсың, ертең оны құтылмайынша жәннатқа да кірмейсің. Енді қараңыз, осы қарыз мәселесіне келген кезінде бір екі мәселелер жай шетінен тоқтай берейік. Қазір екі адам қарыз алыс беріс жасайды. Таныс болып қалдық, қажылықта жүрміз. Қайсар мен Мұхтар бір біріне қарыз алыс беріс жасайын деп жатыр. Сол кезде Қайсар Мұхтарға қарыз берейін деп тұр, анау алайын деп тұр. Сонда мен айтамын, жазыңдар. Сен қанша беріп отырсың? 1 миллион. Берген число қандай? Алатын, қайтаратын число қандай? Жаз. Бердім деп жаз. Анау алдым деп жазсын, числоларды жазсын, артына қол қойсын, екі куә қойыңдар дейді. Екі куә қойыңдар. Астында екі еркек. Ал егер екі еркек болмай қалса, жалғыз еркек болып қалса бар ғой, ол куәлікке жүрмейді. Жалғыз еркек, екі әйел қойыңдар. Осы кезде не болатынын айтайын. Мен қазір осыларға айтсам ше, жазыңдар десем, сонда Қайсар айтады, сен сонда кім деп тұрсың мен? Сонда мен Мұхтарға, досым ғой бұл менің. Мұхтарға мен жазуым керек па сонда? Ұят емес па деп ұрсады. Бізде сондай ғой. Мұхтар не дейді? Қалай жазыңыз сонда? Сен не мені? Сонда алдайтын біреу деп тұрсың ба? Сен сонда мені сенбей тұрсың ба не маған? Осы жерде бір ауыр тақырып бар. Кейбір намаз оқитын адамдар осы жерде намазын тұрады. Біреуден қарыз алып жатқан кезінде қайтарасың ба десе, намаз оқимыз ғой деп ше, сен намазыңды ол жерге тықпа, сен намазыңды гарантия қойма ол жерге. Намаз ол саған басқа тақырыпқа керек.
адамдарды қарызыңды қайтаруға сенімді бол, сендіру үшін оразаңды, намазыңды қазымыз ғой деп қазылығыңды тықпа ол жерге. Оны сен ол үшін жасап жатқан амалдар емес ол. Осы кезде мұхтар не дейді? Маған ашуланады. Бірақ қараңыз, ертең осылар сыналады енді. Немен сыналатынын айтайын ба? Адамда, адамның өте көп мөлшерінде негізі, негізгі фитратында мынандай әдет болады. Мұхтар 1 миллион теңге Қайсардан алады. Бір апта деген қайтарам дейді. Сөйтіп бір аптадан кейін 1 миллион теңге қолында тұр. Бірақ университетке өзінде жоқ болып қалады ғой. Адам бауыр басады. Ақшаға адам бауыр басады, шықпай қалады. Сөйтіп Қайсарға беру керек күн келіп тұр ғой, қолында 1 миллион тұр ғой. Қарайды, сөйтіп Қайсар сұрамай жатыр. Жағдай жақсы. Жай қарап көрсе, Қайсарын бодырып отыр да. Сосын не істейді? Дәл мынау өлейін деп тұрған жоқ қой мынау. Мынау 1 миллионға қарап қалған жоқ. 1 миллион кешіктірсе, бір апта кешіктіріп, бір тағы айналдырасам, дәл мынаның мұртын балта шаппайды. Дейді де, бір апта айналдырады тағы. Сөйтеді де, бір апта деген қайттан қолында 1 миллион тұрады ғой. Не істейді? Енді екінші ой басталады. Мынаның 500 мыңын берсем де ырза болып қалады ғой. Бәрін бермей. 500 мың теңгесін беріп, қалғанын айналдырып, бір айналдырып алып берсем бола ма депсе, келеді де енді анау толық алынған ақша толық берілмегеннен кейін онда береке болмайды. Келеді де 500 мың теңгесін береді де, ана шықпай қалды. Сәл күтші дейді де, Қайсар мақұл дейді ғой, енді не болады? Үшінші этап басталады мұхтарда. Үшінші апта беру керек. 500 мың қолында тұр ғой, сол кезде не ой келеді? Мынаны айналдыра бер да, жайлап үстінен түскен доходпен ақ жауып тастай алмайсың ба дейді да, майдалап ше. 100 мыңнан 200 мыңнан беріпті. Сөйтіп жүрген кезде мына екеуі сыналады. Мынау қарызды бермей алдап кетеді, үйтеді, бүйтеді, хуй-хуй-хуй қылады. Мынау бір кезде жайлап артынан іздей бастайды. Соңында не болып тұрады білесіздер ма? Кезінде жаза салуға намыстанып, өтірік ұялып жүрген адамдар ұяттың бәрін жинастырады да, бір-бірімен қырылып, соттасып, төбелесіп, ананы да жұмсайды, мынаны да жұмсайды. Соңында бет көріспейтіндей дұшпанға айналады. Болып жатыр ма? Болып жатыр. Соның бәрі ненің кесірінен еді? Ненің кесірінен еді? Аллаға бой ұсынбағанның кесірінен. Алла тағала бір бет аят осы, бір бет аят қарызға арнаған. Жазыңдар дейді. Сол үшін не істеуіміз керек апа? Жақын адамыңызбен алыс-беріс жасайтын кезде бар ғой, айтыңыз, жазайық. Ертең куәларға кейбіреулер бергенін дәлелдей алмай жүргендер бар. Мынау құжат мынау. Біреу айтып жатыр, анау қарыз маған бермей жүр, заявление жазсам қалай болады? Жаза алмайсың заявление. Өйткені сен сөзің куәлікке жүрмейді. Заңда сен бар. Мынау менен алды десең бар ғой, заңнан алып бар, бас салып кінәлі азаптай алмайды жаңағы. Неге? Өйткені куә керек. Куәгерлер керек және құжат керек. Енді қарасаңшы не болып жатыр. Алла тағала жазыңдар деген еді ғой, жазыңыздар. Бірақ былай деп айтыңыз. Мұхтар, жазайық. Сол кезде мұхтар айтады, сенбей тұрсың ба не? Жоқ, мен саған сенем. Мен саған сенем. Бірақ Алла тағала жазыңдар деген, егер біз жазсақ, бұл бізге құлшылыққа айналады. Өйткені сен Алланың аятына амал етіп жатқан құлшылық болып саналады, бұл сауап болып саналады. Одан кейін қазір қарыз берген адамдар қарыздарыңызды ала алмай жүрсіздер ма? Біріншіден жылама, жылама. Өзің кінәлісің, өз қолыңмен бердің ғой, дұрыс па? Өзің кінәлісің, Аллаға бойсынбадың жаңа, аятқа амал етпедің. Екіншіден қарыз бергеннің сауабы садақа бергеннің сауабынан үлкен болады. Не үшін десе, сен садақаны бердің ғой, оның артында сынақ жоқ. Сен болды оның өзің кемес екенін білесің, шамаңа қарап бересің да, болды ол жоқ деп есептейсің оны. А қарыздың мәселесі, оның артында үлкен сынақ бар. Неге? Сен оны әлі өзіңнікі деп есептейсің. Бергенің мен сенің ол есебіңде тұр. Қараңыз, 1 сентябрьге дейін қарыз бердің 100 мың теңге біреуге. Сол 1 сентябрьге дейін сен 100 мың теңге садақа берген сауапты да аласың. Екіншіден, ол адам келіп сенен
бере алмай жатырмын, 10 сентябрьге дейін күте тұрш десе, сен келісім беретін болсаң, 10 сентябрьге дейін әр күні 100 мың садақа берген. Қанша күн қарызыңды күте бересің, әр күніңе сондай садақа берген сауап жазыла береді саған. Түсіндіңдер ме, негізі қарызың арты жақсылығы қандай екен? Анау, сен лақтырып қашып жүргендер бар ғой, олар түсініп жатқан жоқ қой олар. Сен сол әр күніңе сонша сума садақа берген, сауап алып жатырсың. Енді қараңыз, Омар деген сахаба, радиаллаху анху, айтқан сөзі бар екен. Ең ақылды мұсылман, өсиет қағазын, өсиет дәптерін жастығының астында ұстайды дейді. Өсиет қағаз деген не? Сен кімге берешексің, саған кім берешек, жазып, жастықтың асты деп жатқан нәрсені, сен өліп кеткен жағдайда да, үйіңдегілер таппай қалмайтындай жастықты көтерген кезде астынан сенің алыс берсін шығатындай жағдайды айтып жатыр. Бізде енді өкінішке орай кейбір еркектер жұмыс істейді ғой, ана ақшасын, табысын кімге қарыз, кімнен алды, айналып жатқан ақшаларын әйеліне білдіргісі келмейді. Өйткені бұл әйелдер де анау сенің табысыңды біліп қойса спросы көбейеді ғой, кілем алайық та, анау алайық та, мынау алайық та сұрайтыны көбейе бастайды ғой. Соны ақшаны құртпай қояйық деп ойлайды да үйіне айтпайды. Сен өліп кеткеннен кейін ертең біреу келіп үлкен суммада қарыз деп маған десе бар ғой, қалай дәлелдейсің? Оған құжат жоқ қой. Берейін десең ана үлкен сумма, бермейін десең шын болып қалса ана кетіп жатыр мойнында. Бізде ішінен болғанда апа бір кісі бар еді, бұрын жұмыс істеген, ол тендершік. Біз одан жұмыс алып істейтін, ол біз субподрядпыз, ол генподрядта істейтін адам. Жағдайы былай еді, айналып кеткен, әйелі джиппен, өзі джиппен жүретін адам, фирмасы бар, екі адам партнер болып жұмыс істейді. Бір күні алланың қалауы ғой, енді әркімнің өлшеп берген өмірі бар ғой, жаңа кісі қайтыс болады ғой табан астында ше, отбасы тақыр кедейге айналып тақырға отырды дейді. Былай үйде бір тиын жоқ, анау жетісін өткізді, үйтті бүйтті. Әйел адам ана фирмаға барып, біздің отағасының ақшасын берсейші, ана абороттағы ақшасын берсе, оны біз білмейміз. Оны ол өзінің ақшасы өзінде, біздің ақша өзімізде, ол үшін жауап бере алмаймыз. Бір тиын жоқ, одан миллиондар айналып жатыр ғой, бірақ ол қайда екенін ешкім білмейді. Өзі ғана білген да, отбасы тақыр кедейге айналды да, айтады фирманы сотқа берейін ба дейді әйел. Сен сотқа бере алмайсың, өйткені фирма саған ешнәрсе қарыз емес, ана күйеуің де саған ешнәрсе жазып кетпеген ғой, болды осылай қаласың, ары қарай өз күніңді өзің көресің. Сол үшін өсиет қағаз деген бар ғой, мына өсиет қағаз деген, жазып жүріңіздер кімге алашақсың, кімнен берешексің, жазып жүріңіздер. Ертең өліп кеткен кезінде бауырларың, туған туысқандарың алатыныңды қой берші, беретініңді тауып берсін, қабір азабынан құтылғың келсе.